Еліміздің тарихы үлкенді-кішілі қалалардың тарихынан, сонымен қатар кең байтақ отанымыздың әр қиырында еңбек етіп жүрген ондаған мамандық өкілдерінің жетістіктерінен тұрады. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы, 17 аймақ, бірін-бірі қайталамайтын 17 түрлі тарих. Қазақстан сан қырлы болғанмен бір бүтін ел. Менің есімім Махамбет, тегім Жолан. Маңғыстау облысының орталығы Ақтау қаласында жеке қонақ үйім бар. Біздің өңіріміз ерекше жерде орналасқан. Ол еліміздегі бірден 5 мемлекетпен шектесетін жалғыз облыс. Оның үшеуімен Каспий теңіз арқылы шектеседі. Қазақстанда 3 теңіз порты бар. Олардың бәрі де Маңғыстау облысының аумағында орналасқан. Каспий теңізі арқылы өтетін Алят Ақтау порты паром өткелі халықаралық жібек жолы жобасының бір бөлігі. Мұнай газ өнеркәсібі Маңғыстау экономикасының негізін құрайды. Қазақстандағы жылдық мұнай өндіру көлемінің шамамен 20% аймағымыздың үлесіне тиеді. Облыс аумағында 67 мұнай газ кен орны анықталған. Мұнда Маңғыстау мұнай газ және Өзен мұнай газ секілді ірі кәсіпорындар жұмыс істейді. Облысымыздың бас қаласы Ақтау. Ол Қазақстандағы ең жас шаһарлардың бірі. Ақтаудағы ерекше көрнекті орындардың бірі тұрғын үйдің шатырында орналасқан шамшырақ. Мұндай шамшырақ Еуропада біреу-ақ. Ақтауда көше жоқ. Дәлірек айтқанда көше бар, бірақ көбінің атауы жоқ. Қала түгелдей ықшам аудандардан тұрады. Шөл жерде тұрғандықтан шаһардағы су, жылу электр орталығындағы қайта қолданылатын буды, пайдаланатын өнеркәсіптік тұщыландырғыш арқылы алынады. Каспий теңізінің жағасында жағажайлық туризм белсенді түрде дамып келеді. Былтыр мұнда All Inclusive тұжырымдамасы бойынша жұмыс істейтін Азиядағы алғашқы 5 жұлдызды қонақ үй кешені ашылды. Маңғыстау – таңғажайып табиғаты бар өлке. Мұнда адамдар Шерқала тауын, Торыш шар тастар алқабы мен Бозжыра шатқалын көру үшін келеді. Маңғыстау облысы қоқиғаздардың да сүйікті мекеніне айналған. 70-ші жылдардан бастап олар жыл сайын Қаракөл көлінде қыстап шығады. Маңғыстау облысы – тәуелсіз Қазақстанның бірегей аймағы. Мұнда құла дүзде тамаша қала бой көтеріп дамып келеді. Біз туризмді дамытып пайдалы қазбалар өндірумен айналсамыз. 30 жылда көп іс тындырдық. Мұны мақтанышпен айта аламыз.